Bugün Ораза айт мерекеси. Барша ел жұртын мемлекет башысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев ізгі мерекемен құттықтады. Халқымыздың салт-дәстүрі ислам дінінің, Рамазан айының және айт мейрамының ұлағатымен ұштасып жатыр. Бұл сабақтастық берекелі бірлігімізді нығайтып, әділетті қоғам құру жолында маңызды рөл атқарады, деді президент. Қасиетті Рамазан айында жұрт адамгершілік құндылықтарға баса мән береді. Рухани тазаруға ұмтылады. Мұқтаж жандарға қол ұшын созып, айналасына қайырымдылық көрсетеді. 30 күн оразадағы сабырмен қанағатқа негізделген игі амалдың бәрі айт мерекесінің шынайы болмысын айшықтай түседі. Ата дініміз адамзатты татулық пен тыныштыққа, қамқорлық пен мейірімділікке, жанашырлық пен жасампаздыққа үндейді. Адал еңбек етіп, адал табыс табуға шақырады. Мұның барлығы түптеп келгенде бүкіл еліміздің ырысты ынтымағын арттыруға ықпал етеді.